Жомарт жүректі жандардың арқасында оттек концентратор алынды. Өңірдегі мұнай компаниясының бастауыш партия ұйымы бірқатар жеке күзет мекемесі біз біргеміз қайырымдылық акциясына қосылды. Олар 4 миллион теңгеге жуық қаржы жинаған. Игі іс туралы толығырақ келесі бейнесюжеттен көріңіз. Бүгін провайдерлік орталыққа тағы да жаңа аппараттар жеткізілді. Бұл облысымыздағы ірі мұнай компаниясына жеткен көмек. Су жаңа 7-1-дей оттегі концентратор енді науқастардың еміне қолданылады. Нұр Отан партиясы қалалық филиалы бастауыш партия ұйымының қолдауымен компаниядағы бірнеше күзет мекемесі демеушілік жасаған. Компанияның атынан әкеп со тапсырып отырық. Елге, қалаға көмек болсын, провайдерлік центрге. Ел ауырмас, халық аман болса, біздер де аман болармыз. Айта кетейік, тосын індет басталғалы қаладағы Алматы ауданында кәсіпкерлер, депутаттар мен еріктілердің қолдауымен 605 отбасына 11 миллион теңгеден асатын көмек көрсетілді. Сондай-ақ меценаттар медициналық мекемелерге барынша қолдау білдірді. Елдің азаматтары өздерінің табыс көзінен, өздерінің қалталарынан бөліп осындай игілікті іс-шаралар жасап, осы ауруханаға өздерінің үлестерін қосып жатыр. Бұндай азаматтар елде көп екені белгілі. Дегенмен де мынау бүгінгі біздің орталықтандырылған өзіміздің біз біргеміз акциямызға байланысты осы игілікті істің жасалынып жатқаны деңгейлі деп өзім айталам. Біздің аудан бойынша осы бар ауруханаларда осы емделушілерге жағдай жасалынып жатқанына көзіміз жетіп, өзімізді риза болып тұрмыз. Осының басында ұйымдастырушы арасында жүргенімізге, осы елімізге қолғабысын тигізіп жатқан азаматтардың барлығына мыңда бір рахмет. Бұл оттегі концентраттары коронавирус және өкпе қабынуы сияқты ауруға шалдыққандар үшін қолданылады. Мамандардың айтуынша құрылғы ентігуді басып, жүрек пен өкпені ғана емес, бүйрек пен бауырдың жұмысын қалыпқа келтіреді. Бізге 7 кислородтың концентратор аппаратын сиға тартып атыр, әрғайсы 2 адамға жұмыс жасайды. Яғни 14 адам осы аппараттармен, жабдықтармен өзінің керек емін алады. Бұл енді жалпы бұл берген аппараттардың жабдықтар санында емес. Бізге облыстық әкімет жанынан да үлкен көп көлемде аппараттар әкеліп қойып атыр. Бірақ енді жалпы халықтың, азаматтардың, қоғамдық мемлекеттік емес мекемелердің жалпы қаладағы облыстағы азаматтардың өздерінің азаматтық позициясы біз біргеміз атты акцияны. Акция болмаса да жалпы халыққа деген жанашырлық оның ішінде бүгінгі күндегі біздің орталықта провизор орталықты ем алып жатқан науқастарға деген өздерінің жылылығы, ізет ниетін, құрметін көрсетіп жатыр. Соған алғыс білдіреміз. Қаламыздағы ең үлкен провайдерлік орталық 500 орынға есептелген. Бүгінгі күні мұнда 273 адам ем алуда. Бас дәрігер жұмыс ырғағының қалыпқа түскенін айтады. Бұрынғыға қарағанда мұнда ауырып түсетіндер саны азайған. Дархан Мектепбай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.